Алина, неге киіп алдың бұны? Енді мен папа боламын. Сен папа боласың? Иә. А, сен жұмысқа барасың ба? Мен мама болмаймын ба? Е, конечно, болмайсың, мама, сен жігітсің ғой. А сен қалай папа боласың? Жұмысқа барасың ба? Иә. Не жұмыс істейсің? Бригадир? Иә. Жарайды. Қанша ақша бересің маған? Мама? Ноль. Ноль. Ой, что-то аз ғой мына нөл дейтін ақша. Ладно, Арсен бармайтын болды ма? Сен барасың ба? Иә. Давай, пока. Мен білмеймін бұл бала не істейтінін қазір. Футболист боламын. Ха, футбол. Қандай футболист боласың? Криштиану. Криштиану? Кәсі, Қалай, қалай? Ал сен кім? Мынау немене істеп жатыр мына қыз? Косметика? Да. Кімдікі бұл косметика? Алина маленькая, тета маленькая. Достар, мынау не деп жатқанын түсіндіңіздер ме? Мен мүлдем түсінбедім. Мынау Чибудың косметикасы ма, маманікі ма? А, я маленькая. Сенікі ма? Сен қайдан алдың бұны? Это. А, әкел, бұл менікі. А, менікі? А, менікі? Айтса, бүгін мамам боламын. Айтса, бүгін мамам боламын. Ой, аны келді папа жұмыстан. Келдіңіз ба, папа? Ақша таптыңыз ба? Қанша таптыңыз? Маған беріңізші ақша. Ақша беріңізші, ақша, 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 ақша. Өтірік қой бұл, ақша емес қой бұл. Папа, мен шаршадым. Малышка ұйықтап жатыр ғой ана жерде, малышка оятып жіберіп жатсыңдар ғой. Жоқ, немен бастаймыз ба енді, видеоны снимать етеді? Бұл қандай би? Бұл қандай би болды? Батя сына құрбақа екі қолы қалтада. Қалай, қалай? Батя сына құрбақа екі қолы қалтада. Екі қол қалтада. Ух ты, мыналардың. О, қайдан шыққан өлең? Батя сильный құрбақа. Батя мен ғой сонда, ә? Мен ғой батя. Мен сонда құрбақамын ба, не? В общем, батя дейтін мен екенмін, мен құрбақа екенмін. Неге олай болды? Бүгін сен ба, не? Иә, рөл ауысамыз бүгін. Бүгін біз өте қызықты видео алайын деп жатырмыз. Бұл бұлар ата ана болады, біз балапандар боламыз. Енді көреміз рөл ауыстырып. Қалай? Ата. Ата? Жоқ, ата болмайды. Все, бастаймыз ба онда? Давайте. Так, Арсен, что, дайынсың ба? Бүгін сен папа боласың мен орныммен, мен бала боламын. Ки мына басыңа. Конечно. Ей, наоборот киеді ғой бұл. Қалай қалай киіп жатсың? Аха, міне, әнекей. Мінекей. Бұл пена. Че, жұмысқа кеттің ба, Арсен? Жұмысқа кеттің ба? Давай. Пена істеші, Арсен. Давай, ақша тап, Арсен, мен мороженое алғым келіп жатыр. Мен доп алғым келіп жатыр. Маған ақша бересің ба? Ақша берсей маған. Мен баламын ғой, сен ақша берсей. Қашан бересің? Ешқашан. Ешқашан? Ах ты. Алина, таңға не жейсің? Қандай тамақ жейсің азын? Таңға магазиннен не әкелейік? Сорпа. Сорпа? Таңертең қандай сорпа саған? Ешнәрсе. Еш нәрсе. А сен не жейсің, Арсен? Мен самса. Самса жейсің ба? Болды ма? Мен сорпа. Сорпа жейсің, а? Но мен сорпа табамын деп айтпаймын, бірақ іздеп көреміз, жарай ма? Чибу, сен не жейсің? Менде де сосиска. Сен де сосиска? Чего, six, seven? А, жарайды, жарайды. Не жейсің? Так, десей. Сразу айтайын, сладкий болмайды. Шоколад, напитка болмайды, тісің ауырады, жарай ма? Алина, тісіңді көрсетіп жіберші. Вот, сладкий жесеңдер осындай болады. Дұрыс па? Сен не жейсің, Арсен, айт. Мен самса, мен сосиска жейсің. Жарайды. Мен самса мен құрт. Самса мен құрт? Самса мен құрт? Азан мен самса мен құрт? Серьезно? Самса мен құрт жейді екен. Ал қызым? Ох ты, бастаймыз ба? Иә. Не түсіреміз бүгін? Мен мама боламын, а мама болады. Қызы, бала. Баласы болады, иә? Неге олай істеп жатырық, білесің ба? А, біз сендердің орындарыңа түсіп, сендердің жағдайларыңды білгіміз келеді. Мама, Аха. Мамам, мен айтам мамаға, бұл Тина, и сосын мама айтады, неге мен істемедім ғой мынаны бардат. И сосын мен айтам, если сен емес, если сен емес, все равно жинайсың. Все равно жинайсың. Айым шашты ғой, и сосын мама айтады, и сосын мен айтам, Тезірек жина давай, да? Сен шаштың деп, иә? Иә. Жарайды. Арсен, а сен тамақ жеп жатсың ба? Аха. Вот это, еще аю шаштан, аюка, вот это жинай алмайды ғой, сен жинасаң. Аха. Айтты. Кім, Чибу ма? Иә. Чибу? Сен шаштың ба? А? А, жоқ, бұл шашпапты. А шаш, тогда видео бастайық. Жарайды, жарайды, бастаймыз. Кеттік па? Иә. Бес бер, дай пять. Айлина қап-қара ана болады ма, не? Иә. Ау. Жарайды, жарайды. Так, біздің кішкентайымыз су төгіп жіберді. Алина, ваннадан швабраны әкелші. Ой, өтініш, әкелші, мына жерді сүртіп алайық. Давай, жүр, алып кел, мен түсіріп тұрамын. Өтініш, алып келші. Е, бәрін енді тазалауымыз керек қой, ана жерді бәрін. Арсен, сен алып келші онда. Не алып келеді? Швабра, таза болуға. Шварха? Иә, алып келесің ба? Давай, кеттік. Ал, оны тұр ғой, ол ана бұрышта тұр ғой. Оның несі қайда, тряпкасы? Білмеймін. О, қойсana оны, қалай жуамыз қазір? Бар. Қой. Тряпка жоқ қой, қайтып жуамыз? А, ал, молодец. Бүгін сендер ата ана боласыңдар, біз балапан боламыз. А? Біз бөпелер боламыз. Бөпелар. Иә. Бөпелер дейді. Жүр, кеттік, жүр, сүртіп алайық. Кел, мен ұстай тұрайын. Давай, ананы тық. Е, мен істей аламын. А, істей алмайсың ба? Жүр онда, кеттік. Қай жерге төкті суды, Алина, көрсетші. Да, да. Кән, а мына жер не дейді мына қыз? Е, карандаштары кәні? Мына қыздың карандаштары іздеп жүр ғой, зорға жүріпті өзі менің қызым. О, карандаш жоқ. О, қуа, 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 кәні карандаш? Алина, тауып берші, қызым. Кигіз. Мына ұстай тұрсай, хотя бы мына ұстай тұр. Сен білмейсің ба, не? Жарайды, қазір үйретемін. Мынаны былай аударасың, былай аударасың да, мына бетін мына бетке тығасың. Міне, тоқтай тұр, тоқтай тұр, тоқтай тұр, тоқтай тұр, ұстай тұрсай енді оны. Қазір былай. Ой, ой, мына қызды алыңдаршы, мына қыз кедергі болып жатыр бізге. Ей, болмайды саған. Так, енді бас мынаны, бас. Ой, молодец. Кәне, мына жер сүртіп ал енді. Я что, мама? Әрине. Эй, папа. Ә, не болды? Істемей жатыр, істейді. Арсен, көмектесіп жібересің ба ана жерді сүртіп тазалап алуға? Мен үшін ба? Отан үшін, ел үшін. Папа, Болды ма? Тряпканы орнына қойсаң енді, ал. Ал. Ал сен мынаны. Мына тастап кеткен емес. Ой, молодец, Арсен. Е, е, мынау ұшып кетейін деп жатыр. Мына қайда ұшып бара жатсың, ей? Тряпканы қалып кетті. Алина, сен ал мынаны. Кеттік, ана жетіп алайық. Мына бала қайда ұшып бара жатыр, мына бала? Қайда ұшып бара жатсың, ей? Англияға ма? А, кеттік, жүр. Солтүстік Америка. Солтүстік Америка. Болды, орнына қойып қояйық. Жүр, орнына қояйық, Арсен. Орнына қояйық, болды. Ой, мынау туалеттен шығып келе жатыр ғой. Ана штан кигіз, Алина. Қазір штан кигіз. Висит, висит, висит. А, хорошо, хорошо. Вот так? Жарайды. Орнына қоя салшы, балам. Жетем, 6-7 ба? 6-1. 6-7 жақсы ма, жаман ба? Жақсы. Неге жақсы ол? Маған ұнады қазан. Қазан? Иә. Не ол қазан? Қазан ол октябрь. А, қазан айы ма? Кеттік. Оны анау қазан туды. Че, сосисканы ауыстырып қойды ма, не, Айлина? Кім ауыстырды? Арсен. Қалай? Ол қап-қара ғой. Бұл айтты, анда өзінікі, бұл менікі. А, мынаны ауыстырып қойды ма? Болды, Чебурашкаға бәрібір, ол жеп қоя салады бәрін. Чебу! Чебу! Ух, чебу, чебу. Еще бір штук бар мынандай бізде. Сен кімсің вообще? Ол орыс па, қазақ па? Сен орыссың ба, қазақсың ба? А, подписчиктер сұрап жатыр, сен орыссың. Е, қазақ екен бұл. Орыс емеспін дейді. Алина, бұл орыс па, қазақ па? Білмеймін. Білмеймін. Арсен? Украина. Украина. Арсен, балам, бір өтініш бар. Мына сосискаңмен кішігірім бөлісші Айыммен. А то жылайды қазір. Че там, не дейсің? Жақсы ма? Міне, мына қыз, қарашы мына. Айым, сосиска жейсің ба? Қазір Арсен бөліп береді, қазір Арсен бөліп береді. Қазір бөліп береді жартысын. Арсен, бөліп берші осы қызға. Чебу! Қазір, қазір. Қазір бөліп береді Арсен. Ас болсын. Сосын су алдық таңертеңнен. Енді тәтті нәрсені біз азайтып жатырмыз. Себебі тіс ауырады немесе басқа жағдай болуы мүмкін. Тәтті. Құр, құр. Құрт тәтті ма? Құрт жақсы көреді бұлар. Кәмпит ненің орнына нені жақсы көресің, Арсен? Құрт, екі самса, біреу сосиска. А, жақсы, жақсы, хорошо, хорошо. Немене? Картошка жеймін? Да. А, жарайды, жарайды. Бұл видеоны просто мен шығарып жатырмын. Біз қазір завтрак жеп болып, видео түсіре бастаймыз основной каналымызға. Иә? Қалай, қалай? Дай миллион подписчики болады. Оны міне айтса, подписчикке айт. Подписаться етіңдер деп. Подписаться етіңдер. Ай, ай, Арсен, сен де айт. Подписаться етіңдер, біз де басқа видео түсіреміз. Қандай видео? Басқа видео? Жарайды. Лайк Жақсы. Поставь. Қалай? Лайк қойшы. А, лайк қойшы деп жатыр ғой. Жарайды, жарайды. Керемет, достар, лайк басып кетіңіздер основной каналымызға. Бүгін видео түсіретін боламыз.